Көлік салығы бойынша қарызы миллионнан асып, алда 12 миллион теңгеге жеткен азаматтар бар. Берешек көлемі тағы артуы мүмкін, өйткені төлем мерзімі 5 күннен соң аяқталады. Кімге қанша сома міндеттелді? Жұрт төлеп жатыр ма? Жауабын тілшіміз іздеді. Қыстың қамын жаз ойла, ал салықтың мәселесін одан ерте шешіп қоймасаң, басың бәлеге қалады. Тіпті атын естісе болды, елдің төбе шаш тік тұрады. Төлеп қойдыңыз ба машинаңыздың биылға? Төлеп қойдым. Төлеп қойдыңыз ба? Білмеймін, үйдегілер төлеп жатыр. Такси жүргізушісі Азамат Сыдықов қозғалтқыш көлемі 2-де 4 көлік үшін 25 мың теңгеге жоқ салық төлепті. Төлемді кешіктіріп көрмеген. Қымбаттау негізі ескі машинаға. Енді жаңа машинаға дұрыс шығар, ондай баға. Бұдан басқа машинам жоқ, осы бір машина. Мерзімінен бұрын төлеп қойған басқа да жүргізушілер баға жаймен қымбаттап жатыр дейді. 20 мың ба, сол қымбаттап кішкене. Кәсіпмен кірдім де, маған иіндің тердім де, шықты. Төле салдым 11 мың 760 мың. Салықтан жалтарып жүргендердің дені Алматы, Астана, Шымкент қалаларында. Мәселен, бас қалада 30 мыңнан астам салық төлеушінің 2 миллиард 132 миллион теңге көлемінде берешегі бар. Тіпті бір басына миллионнан асқандар да жетерлік. 1 сәуірден кешіккен жағдайда өсімпұлы жүре бастайды. Ал одан кейін төлемеген жағдайда салық кодексінің 114 және 128 баптарына сәйкес хабарлама жіберіледі. Жеке сот орындаушыларының өндірісіне уже жолданатын болады. Бізде мысалы Астана қаласы бойынша бір салық төлеушінің бірнеше машинасы бойынша соңғы 5 жылғы қарызы мысалы 12 миллион соманы құрайды. Оған қоса салықтан жалтарсаңыз, банк шоттарыңыз бұғатталып, мүліктеріңіз шектеледі. Шетелге шыға алмайсыз. Жүргізуші куәлігіңіз уақытша және тоқтайды. Есептеу 1 жылға кеш жүретіндіктен былтырғы көлік салығын 1 сәуірге дейін төлеуіңіз керек. Сома қозғалтқыш көлемі мен айлық есептік көрсеткішке, сондай-ақ елге келген жылына байланысты. Жалтарған не кешіккен жағдайда жазаңызды аласыз. Айбек Солдатбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.